Ал қарағандылық кейбір тұрғындар балаларын кезектен тыс балабақшаға беру үшін заңсыздыққа барған. Айталық әскери қызметкермін деген анықтама апарған ата-аналардың сол бөлімде жұмыс істемейтіні анықталды. Қазыбек би атындағы аудандық прокуратура тексеріс жүргізіп, осындай оқылықтардың бетін ашты. Нәтижесінде тек 2016 жылдың қыркүйек айында 6 бала мектепке дейінгі білім беру мекемесіне жалған құжатпен қабылданған. Қазір аудан прокуратурасы бұл деректерді орталық гарнизон прокуратурасына хабарлап, қала әкімінің атына заң бұзушылықтарды жою және білім бөлімінің басшысын жауапкершілікке тарту туралы ұсыныс жолдады. Айта кету керек, тексеріс нәтижесінде балабақша кезегінде тұрған 2149 бүлдіршіннің құқығы қорғалды. При проверке получается вот эти документы, которые предоставляют. Ата-аналардың білім бөліміне тапсырған құжаттары шынайы құжаттарға өте ұқсас. Барлығында мөр мен қолтаңбалары бар. Сондықтан біз балаларды мектепке дейінгі мекемелерге қабылдаудың заңдылығын әрдайым назарда ұстап талдау жүргізіп отырамыз.